Вот сам Господь привел. Здравствуйте. Здравствуйте. Приветствую. Приветствую. Лечили по местам походить. Правильно. Святые, можно говорить. Күнде таңертең сағат 6:30-да диакон Иоанн туғандағы есімі Бақытжан Момбаев храмға келіп, 7:30-да болатын ғибадатқа дайындала бастайды. Оның туған жері оңтүстік Қазақстан. 19 жасында православиені қабылдаған. Семейный праздник, там свадьба. Жалпы менің отбасым дәстүр ұстанатын қазақы, тіпті мұсылман отбасы десем де болатын шығар. Бірақ туысқандарымның көбі менің діндегі таңдауым жайлы білмейді. Олар бұл туралы оқиғаны бастан аяқ түсіне алмаса анық. Сондықтан оларға жария етудің ретін көрмедім. Бақытжан оның көптінді отбасында бір-бірінің діни таңдауын сыйлап үйренгенін айтады. Діни тақырыптағы талас тартыс болмайды. Бірақ сыртқа шыққанда өзінің шіркеу қызметкері екенін білгендер таңданыстарын жасыра алмайды дейді. Я считаю себя как бы настоящим казахом. Мен өзімді нағыз қазақпын деп санаймын. Мәдениетімді, тарихымды, тілімді, халқымды жақсы көрем. Православ болып кетсем де тегімнен бас тартпадым. Басқа ұлттың адамы болып кетпедім. Православие христиан дінінің ең көп таралған тармағы және Қазақстандағы адам саны бойынша екінші дін. Дін істері жөніндегі комитеттің деректеріне сәйкес елде 18 конфессия және 3738 діни бірлестік бар. Дін бостандығы Қазақстан конституциясымен бекітілген және кепіл етілген. Қазақстан демократиялық, зайырлы, құқықтық және әлеуметтік мемлекет. Оның басты құндылықтары адам, оның өмірі, құқықтары және бостандықтары. Біздің барлық әрекетіміз бен діндеріміз Қазақстан Республикасы конституциясына негізделген. فَالسَّابِقَاتِ سَبْقًا فَالْمُدَبِّرَاتِ أَمْرًا يَوْمَ تَرْجُفُ الرَّاجِفَةُ Қазақстандағы ең көп таралған дін ислам. Ел көлемінде оның 2611 бірлестігі бар. 2009 жылғы санақ нәтижесіне сәйкес Қазақстандағы мұсылмандардың үлесі 70%-дан асады. Алматының орталық мешітінің бас имамы Қазақстан халқы әртүрлі дінді ұстанса да бір ел болып саналады дейді. Наша религия, мазап, которому мы придерживаемся, казахстанцы. Біздің ұстанатын дініміз және ханафи мазғабы әрқашан кез келген жерде үйлесіп кете алатын болған икемді дін. Он очень лоялен. Ислам мен православиядан бөлек Қазақстанда басқа да қатары аз діни бірлестіктер баршылық. Мысалы, Кришна санасының қоғамы, менаиттер, бахайлер. Алматы тұрғыны Тимур Чекпарбаев дінге 90-шы жылдар студент кезінде келген. Ол кеңес одағы ыдыраған тұста айналадағының барлығы руханият туралы жиі айтыла бастағанын еске алады. Сол сәтте Тимур түрлі сұрақтарына жауап іздеп, ақыры бахаизмге келген. Я знакомился открыто с как с исламом. Мені ешкім дінім үшін жақтырмай шеттеткен емес. Тіпті бұрын соңды бахаи туралы естімегендер бұлдың туралы маған түрлі сұрақтарын қойып білгісі келеді. В целом в обществе. Адвентизм Қазақстанда 100 жылдан астам уақыт бұрын пайда болған. Оны Германиядан немістер Ресей арқылы алып келген. Қазір Қазақстанда олардың 42 шіркеуі бар. Алматы тұрғыны Даниил Павелко 7-ші күн адвентистер шіркеуінің діни қызметкері, пастырдың отбасында дүниеге келген. Даниилдің өмірі кез келген дін үшін қиын кезең саналатын кеңес дәуіріне тұспа-тұс келген балалық шағынан Құдайға сенімен тығыз байланысты. В школе, это было советское время, служил в армии. Мектепте оқыған және әскерде қызмет еткен кезімде мені діннен шығаруға жиі талпынатын. Дін деген сауатсыздардың ісі. Сенің қабілетің мол, Құдай дегенге сенуден бас тартқаның жөн деп айтатын. Бірақ кішкентай кезімнен Құдайдың бар екендігіне сенім діні қайтқан жеке күйзелістер мен тәжірибе болды. Оған сыйынсаң, ол сені ешқашан жалғыз тастамайды. Осы жеке тәжірибемнің арқасында шешім жасаған едім. Он тебя никогда не покинет. Қоғамдағы дінге деген көзқарас қысыры ыдыраған кезде біршама жұмсарды. Адвентистерді университеттерге лекция оқуға шақыра бастады. Осы дінді ұстанушылар гуманитарлық көмек көрсетіп, денсаулыққа қатысты көрмелер ұйымдастырды. Қазір олар түрлі басқа дін өкілдерімен бірлесіп, мәдени және спорттық шараларға қатысады. Кеңес одағы құлаған соң Орталық Азиядағы алғашқы синагога Алматыда салынған. Оған дейін дін жамағаты сыйынуға ыңғайланған тұрғын үйлерде жиналып жүрген. Қазақстан аумағында еврей қауымдастықтары туралы алғаш сонау Ұлы Жібек жолы кезеңдерінде айтыла бастайды. Қазіргі күні елде 40 мыңға жуық еврей тұрып жатыр. Бірнеше қалада толыққанды синагогалар қызмет істейді. Ал Ешая Коген 1994 жылдан бастап Қазақстанның раввины. Когда я приехал сюда в Казахстан первый раз в 1996 году,
1994 жылы алғаш Қазақстанға келгенімде менің көргенім мүлде басқа ел еді. Жалпы басқа емес тап Қазақстанға келгенім керемет. Өйткені қазақ халқы өте ерекше, өте бауырмал. Бұл халықтың барлық нәрсеге төзімділігі өте жоғары. Очень большой, как называется, толерантность к всем. Қазақстанда Рождество, Пасха, Құрбан айт, Ораза айт сияқты діни мейрамдармен қатар, Наурыз сияқты халықтық мерекелерде дәстүрлі негізде тойланады. Әртүрлі діндердің өкілдері барлық мерекені бірге тойлайды. Мы живем в поле национальности. Біздің санамыз соған үйренген, титтей кезімізден көріп үйренгеніміз бір көшеде, бір үйде түрлі ұлттар мен діндердің адамдары тұрып жатады. Пасхада жұмыртқа бояп бір-бірімізге қонаққа апарамыз. Мұсылманша мерекелерде қой сойғанда ет асып қонақ етеміз. Режут барана и угощают нас мясом.